Тайландта екі қабатты қонақ үй опырылып, бір саяхатшы қаза тапты. Жеті адам қирандасынан аман шығарылған. Дегенмен жергілікті арналар үйінді астында екі жасар сәби болуы мүмкін деп хабарлауды. Жедел жеткен құтқарушылар қазір үйіндіні аршып жатыр. Қонақ үйдің құлауына толассыз жауған нөсер себеп болған секілді. Туристер көп аялдайтын ғимараттың орналасқан жерде қолайсыз. Мамандар жаңбырдан үйдің іргесі шөгіп, содан қираса керек деп отыр.